Баршаңызға қайырлы күн достар. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге осындай жасалуы ерекше күлшелерді дайындайтын боламыз. Сырты қытырлақ және іші жұп-жұмсақ болып піседі. Бұл күлшелерді мантоварка деп пісіретін боламыз. Видеоның соңына дейін тамашалаңыздар. Рецептпен бөлісетін боламын. Алдымен жылы суымызды ыдысымызға құйып аламыз. Және осының үстіне 2 шай қасық тұз, қатты толтырмай 1 шай қасық қант салып араластырып аламыз. Және осының үстіне шай қасық ашытқымызды салып тағы да бір араластырып аламыз. Және осының үстіне бөлме температурасындағы сары майды немесе ертіп салсаңыздар да болады. Менікі бөлме температурасында тұрған, жылы суға салынғаннан кейін өзі де еритін болады. Және осының үстіне електен өткізілген ұнды салып жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Бұл жерде мен ұнның сорты бірінші сортты ұн. Егерде сізде жоғарғы сұрыпты ұн болатын болса, мен жазған граммдардан 100 грамм артығымен қосатын боласыздар. Керекті заттардың граммдарын видеоның астында описанияда қалдыратын боламын. Ұнның тығыздығы әркімде әртүрлі болады, сондықтан ұнды бірнеше бөлікке бөле отырып, асықпай илеңіздер. Ұнның барлығын бірден салмаңыздар, қамырымыз қатты болып қалады. Жақсылап осылай толығымен илеуіңіздер. Ішінде түйіршіктер, ұндар қалмау керек. Толықтай иленген ұн қолымызға жабыспайтын болады қамыры. Міне осындай қамыр шықты. Осы қамырымызды 1,5-1 сағатқа бетін пищевой пленкамен жауып, жылы жерге қойып қоямыз. Құрметті көрермен, менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, подписаться батырмасы арқылы өзіңізге тіркеп алыңыз. Мінеки қамыр 1,5 сағатта осындай болып көтеріліп шықты. Енді осы қамырымызды бірнеше бөліктерге бөліп аламыз. Осы қамырымызды сопақша формаға келтіріп, сізге қанша бөлікке бөлу керек, соншаға бөліңіздер. Мен 4 бөлікке бөліп алдым. Күлшенің көлемдері орташа үлкендікте болады. Күлшелерді осылай домалақтап, 10 минутқа бетін пищевой пленкамен орамалмен жауып, 10 минутқа тындырып қоямыз. Күлшелерімізді 10 минут өткеннен кейін осылай бір-бірден алып, күлшелейтін боламыз. Осылай шет-шетін қолымызбен, алақанымызбен басып, ортасын домалақтап басатын боламыз. Және шанышқының көмегімен тесіп шығамыз, ортасы көтеріліп кетпес үшін. Осы күлшелеген қамырдың үлкендігімен пергамент қағазымызды кесіп алып, дайындап, осылай қағазымыздың үстіне қойып, мантоваркамыздың табасына салатын боламыз. Осы мантоваркадегі қамырымызды, нанымызды қайнап тұрған судың үстіне қоятын боламыз. 3-4 минут пісіріп аламыз. Міне 3-4 минут өтті. Осы қамырымызды алып, бетін жұмыртқаның сарысымен жағып шығамыз бетіне. Толықтай барлық жегіне жағылу керек.
және осының үстіне кунжут немесе макты сеуіп шықсаңыздар болады. Мен кунжутты септім. Осы уақытта духовкаларыңызды 220-240 градуста қыздырып қойыңыздар. Бетіне кунжут сеуіп, енді пешіміздің формасына қамырымызды саламыз. Қызып тұрған пеште 220-240 градуста сарғайып піскенше пісіріп аламыз. Мінекей күлшелеріміз пісіп шықты, осындай сап-сары алтындай болып және өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер сіздер де.